Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Бүгінгі біздің лекциямыздың тақырыбы Қытай модернизациясының моделі деп аталады. Жалпы модернизация деген сөзге анықтама беретін болсақ, қарапайым тілмен аударғанда модернизация деген ол заманауилыққа жаңалық енгізу, қоғамдағы немесе бір кез келген әрекетке жаңалық енгізу, оны іске асыру деген мағынаны білдіреді. Алдабек Нұржамал Абдыразаққызы, тарих ғылымының докторы, профессор. Қоғамға қатысты, адамзат қоғамының дамуына қатысты модернизациялық әрекеттер дегенде, ол әрине ол үлкен жаңа адам өмірінің қоғамдағы қарапайым өмір сүрудің еңбек қатынастарының енді аграрлық қоғамнан техникалық, яғни жаңа индустриалды қоғамға өту процесін білдіретін үрдіс. Сондықтан да модернизация ұғымын біз түсіну үшін модернизация деген сөз қашан пайда болды, қоғамға қатысты қашаннан бері қолданылады деген нені тарихты біліп алуымыз керек, тарихын. Модернизация ұғымы жалпы адамзат қоғамында бұл 18-ші ғасырдағы Европадағы, Батыс Европа елдеріндегі және Америка Құрама Штаттарындағы ағартушылық кезеңнен өзінің бастауын алады. Себебі ағартушылық кезеңдегі басталған адамзат қоғамының жаңа даму заманына, аграрлық қоғамнан индустриалдық қоғамға өту кезеңіне аяқ басуына байланысты осы термин дүниеге келді. Яғни, аграрлық қоғамнан адамзат қоғамы өнеркәсіптік төңкеріс нәтижесінде индустриалдық қоғамға немесе біз батыс қоғамының тән капиталистік қоғамға өту кезеңін білдіреді. Сондықтан да осы модернизация ұғымының батыста пайда болуына байланысты осы ғылыми түрде оны зерттеу, оның қандай үрдіс екендігі және оның тарихи мәнін зерттеу осы батыста, батыс Еуропада пайда болды. Сондықтан классикалық түрде модернизация ұғымы бұл аграрлық қоғамнан индустриалдық қоғамға өту кезеңін білдіретін тарихи үрдіс деп саналады. Европалық ғалымдардың зерттеуі бойынша. Енді біз бүгінгі өзіміз лекцияда талқылайық деп отырған Қытай модернизациясының моделіне келетін болсақ, бұл шығыстағы үлкен ірі мемлекет көне өркениеттің ошағы болған, қазіргі әлемдегі өзінің дамуы жағынан бүкіл әлемді өзіне назарын аударып отырған Қытай мемлекетінің қазіргі жетістіктері, оның осы модернизациялық жолменен осы күнге қалай жетті деген мәселелерді біз бүгін назарға алып отырмыз. Енді Қытай модернизациясының кезеңдеріне тоқталатын болсақ, Қытай модернизациясы бұл үш кезеңнен тұрады. Бірінші кезеңі, бірінші дәуір деп аталады, бірінші дәуір 1860-1911 жылдардағы Цин әулетінің елді модернизациялауға талпыныс жасау әрекетінен туындаған Қытайды жаңартуға дайындық кезеңі. Яғни модернизацияның реформалық және революциялық әдістері дейді. Бұл дәуірді, егер өткен тарихты көз алдарыңызға елестететін болсаңыздар, Қытай тарихын 19-ші ғасырдың ортасында Қытай үлкен оқиғаларды бастан кешірді. Көне өркениеттің ошағы болған Қытай, мен 19-ші ғасырдың ортасында, егер сол кездегі жағдайын көз алдымызға елестететін болсақ, өте қиын ауыр жағдайда болды. Өйткені империалистік державалардың жан-жақтан қысымы, Цин империясының билігінің әптен дағдарысқа әкелуі, Қытайдың жаңағы өте қиын, Қытай халқының басына өте ауыр жағдайларда келген болатын. Әсіресе империалистік державалардың Қытайға еріксіз таңған апиын соғыстары 19-ші ғасырдың ортасында өздеріңізге белгілі осы соғыстың нәтижесінде таңылған әділетсіз келісім шарттарының нәтижесінде Қытай ауыр жағдайды басынан кешірді. Экономикалық салада да, саяси жағдайда да, елдің ішкі әлеуметтік экономикалық жағдайы өте күрделі жағдайда болды. Міне осы кезде, осы 19-ші ғасырдың ортасынан бастап апиын соғыстарынан кейін кезеңде Қытай жаңадан қалыптаса бастаған Қытай буржуазиясының санасында Қытайды модернизациялау, яғни Қытай қоғамын жаңа кезеңге жеткізу үшін не істеуіміз керек, яғни модернизациялық әрекеттерді жүргізу керек деген ой алғаш рет Қытайда осы 19-ші ғасырдың ортасында пайда болды. Яғни мінекей 19-ші ғасырдың осы ортасындағы апиын соғыстарының кезеңіндегі 1860-1911 жылдардағы кезең бұл модернизациялық кезеңнің бірінші дәуірі деп аталады. Осы уақытта Қытайда екі үлкен Қытай буржуазиясының екі үлкен ағымы пайда болды. Қытайды жаңа заманауи қоғамға айландыру үшін
қандай әдіспен Қытай өзін жол жүру керек, осындай қандай әдіспен Қытай өзін жаңартуға жеткізу керек деген сұраққа жауап іздеген екі үлкен бағыт болды. Оның біреуі реформалық жолды таңдаған қайраткерлер Кани Вэй, Лян Сичао, Тан Ситун сияқты сол кездегі Қытай интеллигенциясының алдын қатарлы өкілдері, ойшылдары осы реформалық жолды ұсынды. Қытай қоғамын жаңа сипатқа өткізу үшін. Олардың идеялары бойынша, бұлардың Кани Вэйдің де, Лян Сичао-ның да, Тан Ситун-ның да осы Қытайды модернизациялық жолмен жаңарту жолын идеялары, олар көне замандағы Қытайдың соны бұрынғы ежелгі дәуірден келеткен Қытай ойшылдарының идеяларынан туындады. Олардың өздеріңізге белгілі Қытайдың көне ойшылдары Кунзы, яғни Конфуций заманынан бері қаратай, Қытай үйлесімді қоғамға, әділетті қоғамға жету идеяларын көнеден бері аңсап келе жатқан болатын. Яғни үйлесімді қоғам, гармониялық қоғам орнату, бүкіл халықты әл-ауқатын жақсарту, яғни сяукан деген сөзді сол кезде көне заманда ең алғашқы ойшылдар сол кезде пайдаланған болатын. Содан кейінгі жаңа үйлесімді қоғам орнату арқылы үлкен Қытайды үлкен жолға, яғни датуң бір тұтас ұлы тұтастық заманына жеткізу жөніндегі идеялар осы реформашыл қайраткерлердің негіз модернизация әрекеттерін жүргізуде осы ойшылдар осы идеяларды негіз қалды. Сөйтіп олар Қытайды жаңарту үшін ең алдыменен білім мен ғылым саласында, мемлекеттік құрылыс саласында, экономикалық салада өзгерістер енгізуді ұсынды. Олар жаңағы батыс елдеріне алдын қатарлы дамыған еуропалық мемлекеттерге өзінің қытайлық азаматтарды оқуға жіберіп, сол елдерде білім алуға итермелеп, олардан жаңағы батыстың осы модернизациялық әрекеттерін үйреніп келуге, алдын қатарлы өнеркәсіп, экономика, білім, ғылым саласындағы жетістіктерін игеріп келуге, шетелге оқуға жіберуге ұсынды. Сонымен қатар сондай шетелдік үлгідегі мектептер ашу, университеттер ашу білім, ғылым саласында. Содан кейін мемлекеттік басқару жүйесінде батыстық үлгіде өзгерістер енгізу, экономика саласында өндірісте жаңағы буржуазиялық қарым-қатынастарды енгізу сияқты мәселелерді көтерді. Өкінішке орай реформалық қайраткерлердің бұл игі ойлары, іс-әрекеттері сол кездегі Қытайдағы саяси әлеуметтік жағдайларға байланысты толығымен іске асқан жоқ. Оны өздеріңіз білетін реформаның 100 күні деп аталатын тарихи оқиғадан кейін реформалық қайраткерлердің идеясы жеңіліске ұшырап, тарих сахнасынан уақытша кетуге мәжбүр болды. Келесі осы кезеңдегі бірінші кезеңдегі модернизациялық идеяларды батыл түрде ұсынған екінші топ революциялық әдісті ұсынған қайраткерлердің идеясы болды. Бұл Сун Ятсен өздеріңізге белгілі Қытай буржуазиясы, Қытай мемлекетінің атасы деп саналатын Сун Ятсеннің идеясына негізделген модернизациялық әрекеттер. Сун Ятсен осы Қытайды жаңарту үшін, жаңа заманға лайықты мемлекет ету үшін өзінің атақты үш принципін ұсынды. Ол ұлтшылдық принципі, халық республика, халық билігі, немесе республикалық билік принципі, және үшінші халық игілігі принципі дейтін өзінің атақты үш принципін ұсынып, осы үш принцип негізінде Қытайды жаңа заманға лайықты мемлекетке айландыруға болады деген өзінің идеясын ұсынды. Әрине, Сун Ятсеннің де идеяларының негізі сол күні Қытай ойшылдарының игілікті қоғам, үйлесімді қоғам және игілікті қоғамға жетудің идеялы ретінде сұнған теорияларды ол да Сун Ятсен де өзінің идеясына негіз етіп алған болатын. Міне бұл Сун Ятсеннің идеясы 1911-12 жылдардағы Синхай революциясының жеңісімен аяқталып, Қытай өзінің тәуелсіздігіне қол жеткізіп, мінекей модернизациялық дәуірдің екінші кезеңіне аяқ басуға мүмкіндік алынды. Міне Қытайдағы модернизациялық кезеңнің екінші кезеңі, екінші дәуірі 1912-1949 жылдар аралығын қамтиды. Бұл кезең Қытай республикасының құрылуыменен Сун Ятсеннің идеясының екі идеясының жүзеге асырылуы, яғни Қытай өзінің ұлттық тәуелсіздігіне жетуі және Қытай республика деп жариялануыменен сипатталады. Бірақ үшінші принципі Қытайдың халық игілігі, яғни Қытайдың халқының әл-ауқатын жақсарту, үйлесімді қоғам құру, бір тұтастық
үлкен бақытты қоғымға жету идеясы жолындағы күрес әрине өте шиеленісті, өте қиын жағдайда жүргенін көреміз. Себебі бұл кездегі, Қытайдың осы кездегі қалғаралық жағдайын көз алдарыңыз елестететін болсаңыздар, империалистік державалардың жан-жақты қысымы, Қытайға саяси тәуелсіздік бермеу, Қытайды осындай отарлық жағдайда ұстау, қанау сияқты қыспақтар Қытайды модернизациялауға мүмкіндік берген жоқ. Дегенменен, осы бірінші, екінші кезеңде, екінші дәуірде Қытайда модернизациялық әрекеттер біршама табысты жүргендігінде көз жеткізуге болады. Осы кездерде 20-шы жылдарда Қытайда жаңа мәдениет жолында қозғалыс дейтін үлкен тарихи үрдіс жүрді. Бұл жаңа мәдениет жолында қозғалыста Қытай интеллигенциясының өкілдері, Қытайдың саяси элитасы Қытайда жаңа мәдениет жолына қарай бағыттау, яғни модернизацияға қандай жолменен жүру керек, қандай нәрселерді өзгертуіміз керек қоғамда деген мәселелерге жауап іздеп, осындай үлкен науқанды бастады. Осы жаңа мәдениет жолында қозғалыста білім беру саласында, ғылымда, жалпы өмірде, Қытайдың өмірінде үлкен көптеген өзгерістерге қол жеткізілді. Мысалы, Қытай халқының көпшілігі осы күнге дейін көне жазу, Венияның жазуыменен пайдаланып келіп, Қытай халқының көпшілігі сауатсыз болды. Өйткені бұл жазу өте күрделі, классикалық жазу, ол көп адамдардың жаңа қолына жете бермейтін білімнің өте қиын классикалық үлгісі болды. Ал енді қарапайым халықтың көзін ашып, жаңа қоғамға, жаңа өмірге итермелеу үшін ол қарапайым халық дүниеде болып жатқан өзгерістерді қабылдау керек, түсіну керек деген мақсатпенен байқуа, яғни қарапайым халық түсінетін тілге көшіру, әдебиетті, бүкіл шығармаларды, халыққа жететін хабарламалардың барлығын, ақпараттың барлығын осы қарапайым тілменен жүргізу жөніндегі мінекей қадамдар жасалды. Бұл үлкен әдебиетте, мәдениетте, Қытай мәдениетінде үлкен жеңістерге жеткізді. Осы кезде Қытай әдебиетінде, Қытайдың саяси өмірінде де, мәдени өмірінде де, ғылыми өмірінде де үлкен өзгерістер жүріп, Қытайдың атақты классикалық шығармалары осы кездегі тән мәдениетінің үлгісі болатын көптеген дүниелер осы кезде іске асырылды. Бұл модернизацияның ғылым мен мәдениет саласындағы жетістіктердің қатарына жатады. Дегенменен экономикада және саяси өмірде модернизацияны толыққанды өз мағынасында жүргізуге бұл кезде үлкен қиындықтар себеп болды. Жаңағы ішкі сыртқы саяси әлеуметтік жағдайлар Қытай модернизациясын толыққанды жүргізуге, оны аяғына дейін жеткізуге бұл екінші кезеңде де мақсатқа жете алды деп айта алмаймыз. Қытай модернизациясының ең шарықтау жиегіне қазіргі бүгінгі әкелген дәуірі бұл 1949 жылғы Қытай Халық Республикасының құрылуына байланысты, Қытайдың социалистік жолды таңдап, социалистік мемлекет ретінде дүниеге келуіне байланысты үшінші кезең басталады. Міне үшінші дәуір Қытай 1949 жылғы, міне Қытай Халық Республикасы құрылғаннан кейінгі кезең. Бұл екі үлкен уақыт мерзіміне бөлінеді. Бірінші кезеңі 1949 жылдан 1976 жылдары Қытай Халық Республикасының социалистік мемлекет ретінде жариялануы, оның билік басында Мао Цзэдунның осы кездегі билігінің орнауы және Мао Цзэдун билігі тұсындағы бұйрықты әкімшілік биліктегі жоспарлық экономика, яғни Кеңес одағының социалистік даму үлгісін өзіне үлгі ретінде алып, Қытайды жаңа модернизациялық жолмен дамыту үшін осы бағытты таңдап алған болатын. Мао Цзэдунның да осы Қытайды жаңарту жөніндегі идеялары көпшілігі өзінің алдындағы әріптестері сияқты, жаңа Канюбей бастаған, Сунь Ятсен бастаған алдыңғы топтың өкілдерінің идеясына негіз болған көне Қытай ойшылдарының үйлесімді қоғам және немесе жаңағы ең соңғы нәтижесі болып табылатын ұлы бір тұтастық датун қоғамына жету, коммунистік қоғамға жеткізудің идеясына негізделді. Сондықтан Мао Цзэдун осы алғашқы кезінде Қытай коммунистік партиясы сонау 21-ші жылы құрылғаннан бастап 49-шы жылға дейінгі саяси күрестен өтіп, 49-шы жылы социалистік мемлекетті жариялағаннан кейін әрине осы коммунист марксизм-ленинизм идеяларын негізге ала отырып Қытайды модернизациялау әрекетін бастайды. Міне осы саяси әрекет 76-шы жылы Мао Цзэдун дүниеден өткенге дейінгі кезеңдер Қытайдың модернизациясының тағы бір үшінші кезеңінің алғашқы дәуірі болып саналады. Бұл социализмнің алғашқы баспалдағын құруға арналған
жаңарған кезең. Бұл кезеңде үлкен қателіктер де болды, үлкен жетістіктер де болды. Қытайдың жаңағы Мао Цзэдунның жүргізген үлкен секіріс саясаты, мәдени революция жылдары, міне бұл Қытайды модернизациялаудағы кездескен қиындықтар және сондағы жіберілген қателіктердің салдары болды. Алғашқы 5 жылдық үлкен табыспен өтіп, бұл Кеңес одағының үлгісіменен жоспарлы экономикаға негізделген социалистік мемлекетті құру идеясы бірінші 5 жылдықта үлкен табыспен аяқталып, Қытай өнеркәсіп саласында да, ауыл шаруашылығында да, ғылым менен техника саласында да біршама үлкен жетістіктерге жетті. Бұл Қытай басшылығының мақтанышын туғызып, енді адасу жолына қарай түсуге себеп болды. Мао Цзэдунның тұсында Қытай өзінің жаңа экономикалық даму деген науқанменен осы социалистік модернизацияны жүргізуге осы үшінші кезеңнің бірінші дәуірінде осындай әрекеттерді жүргізеді. Өздеріңіз көріп отырған мына екінші кезең 1978-1914 жылғы күні бүгінге дейін жалғасып келе жатқан Қытай модернизациясының ең жауапты кезеңі осы болып табылады. Қытай реформасының атасы саналған Дэн Сяопин 1978 жылы Қытай коммунистік партиясының кезектен тыс шақырылған үшінші пленумында модернизация дәуірінің үшінші кезеңінің бастап беріп, жаңа өзінің жоспарын, жобасын ұсынды. Ол Қытайдық реформалық және ашықтық кезеңі деп аталады. Реформалық және ашықтық кезеңі деген нені білдіреді? Реформалық дегеніміз бұл ауыл шаруашылығы, өнеркәсіп саласында және бүкіл ғылым мен техника қорғаныс саласында реформаларды іске асыру деген сөз. Яғни бұл идеялардың барлығы бір күнде дүниеге Дэн Сяопинге бір күнде келген жоқ. Бұның алдында да Қытай осы 78 жылғы реформалық заман басалардың алдында 1908 жасайтын болсақ, екінші кезең басалар алдында 1975 жылы бұл Мао-ның заманында әлі Мао Цзэдунның билік басында отырған кезеңі, міне бүкіл халық өкілдерінің Қытайлық жиналысының кезекті сессиясында сол кездегі үкімет басшысы Чжоу Энлай Қытайды жаңартуға арналған өзінің жоспарын ұсынды. Ол 4 модернизация: ауыл шаруашылығы, өндіріс саласы, ғылым мен техника және әскери қорғаныс саласын жаңарту жоспарын ұсынды. Осы 4 салада үлкен жаңартулар, өзгерістер енгізсе, Қытай осы басынан кешіп отырған үлкен дағдарыстан, яғни үлкен секіріс пенен мәдени революцияның салдарларынан босай алады және Қытайды жаңа заманға лайықты мемлекетке айландыруға мүмкіндік ашады. Осы 4 салада, яғни 4 модернизация жүргізу арқылы біз Қытайды жаңа заманға лайықты социалистік мемлекет ретінде дамыта аламыз деген Чжоу Энлайдың мүмкін осы жобасы ұсынылған болатын. Міне 1978 жылы Қытай коммунистік партиясының 3-ші пленумында Дэн Сяопин Қытайды қуатты социалистік модернизацияға мемлекет құруға бағыттаған өзінің реформалық әрекет жоспарын ұсынды. Бұл Қытайдың реформалық және ашықтық дәуірі деп аталады. Реформалық деп отырғанымыз, аяғыны Қытайдың осы күнге дейін жарияланған 4 саладағы 4 модернизацияны іске асыру, оның ішінде социалистік ауыл шаруашылығы мен өндірісте социалистік құрылыстағы классикалық үлгіден емес, енді Қытайды социалистік жаму жолыменен нарықтық экономиканың элементтерін енгізу арқылы, екеуінің сәйкестендіру арқылы нарықтық экономика менен социалистік даму жолын біріктіру, синтездеу арқылы дамыту ұсынылды. Міне бұл Қытай социализмінің өзіне тән ерекшелігі де осында жатыр. Яғни социалистік классикалық үлгідегі жоспарлы экономикамен қатар Қытайдың нарықтық экономиканың элементтерін енгізу арқылы даму жолына бағыттау. Ал осындай даму жолын Қытайлық өзіндік ерекшелігі бар социалистік қоғамға бағыттау жолында Қытай ашықтық саясатында ұстануы тиіс деп аталып өтілді. Себебі Қытай оқшауланған, тек қана өзінің күшіне ғана сүйенген мемлекет ретінде дами алмайды. Әлемде жаһандану процестері, әлемдегі болып жатқан үлкен ғылыми техникалық өзгерістер, әлемдік жаңалықтар, батыс елдерінің қол жеткізген экономикадағы, саяси өмірдегі жетістіктерінен тыс қалу Қытай үшін әрине тиімсіз болар еді. Сондықтан да Дэн Сяопин осы ашықтық идеясын ұсынды. Яғни батыстық модернизациялық жетістіктерді зерттеу, игеру, оны Қытайлық өзіміздің қоғамға лайықты элементтерін енгізу арқылы Қытай модернизациясын жүргізу.
Қытайлық социализмді жүзеге асыру үшін әрине нарықтық экономика болғаннан кейін әлемдік экономиканың бір бөлшегі ретінде басқа елдермен де байланыс жасау керек. Интеграциялық саясат, инвестиция тарту шетелдік, қаржы қорларын тарту деген сияқты. Міне осындай әрекеттер арқылы Қытай өзінің жаңағы реформалық және ашық қоғам кезеңіне аяқ басты. Міне осы Ден Сяопин заманынан басталған Қытай модернизациясының 3-ші кезеңі 87-шілі 13-ші съезде Қытай коммунистік партиясының 13-ші съезінде мына 3 қадамды ұсынды. Экранда көріп отырғаныңыздай, міне 90-шы жылдарда 80-шы жылдармен салыстырғанда екі есеге арттыру, ұлттық өнімді азық-түлікпен, киім-кешекпен қамтамасыз ету арқылы халықтың әл-ауқатын көтеру, яғни Венбаушефин дейді, ең қарапайым тұрмысқа қажетті дүниелермен қамтамасыз етуге қол жеткізу керек. Екінші қадам 2000 жылға қарай жалпы ұлттық өнім өндірудің тағы да екі есеге көтеру арқылы тұрғын халықты орташа тұрмыстық деңгейге, яғни социалистік модернизацияның негізгі мақсаты халықты осы ең қажетті өзінің тұрмысына қажетті дүниелермен қамтамасыз ету заманына қол жеткізу керек 2000 жылға қарай деді. Үшінші қадам бұл 2050 жылға қарай жан басына шаққандағы жалпы ішкі өнім өндіру көлемін орташа дамыған елдердің деңгейіне жеткізу және елді модернизациялауды іске асыру көзделді. Ден Сяопин ұсынған үш қадамға байланысты 80 жылдары жалпы ішкі өнімді шамаменен 283,3 миллиард ақш долларына тең болып, әлемде 8-ші орынға ие болды Қытай. Бірақ Қытай халқы республикасының халқының санының көптігіне байланысты жалпы ұлттық өнімді халықтың жан басына шаққан кезде Қытай әрине 151-ші орынға қарай шегеріліп қалды. 2000 жылға қарай жоспарды асыра орындап, жалпы ұлттық өнімді 20 жыл ішінде 4 есе емес, 6,5 есеге дейін жеткізді. Міне 11-ші жылғы дүниежүзілік банктің жіктемесі бойынша Қытай Халық Республикасы орташа табысты елдердің қатарына қосылды, яғни ол кедей елдер қатарынан шығарылды. Міне реформаның негізгі алғашқы мінекей жетістіктері деп міне осыны айтуға болады. Енді орташа тұрмыстық деңгейге жеткізу мақсатын алға дамыта отырып, Қытай коммунистік партиясының 100 жылдығына, яғни 2021 жылға қарай жалпыға бірдей ауқаттылық жаңағы сяукан деңгейін қамтамасыз ету, ал Қытай Халық Республикасының 100 жылдығына орай 2049 жылға қарай елді орташа дамыған елдердің қатарына жеткізу жоспары қойылып отыр. Реформалық кезеңнің өткен жылдардағы біз табыстарына көз жүгіртіп өтетін болсақ, мінекей Қытай өндіру бойынша әлемде 2-ші орынға көтерілді, қазір міне 8-ші орыннан. 2012 жылы оның ішкі жалпы ішкі өнім көлемі 51,932 триллион юаньге, немесе 8,125 триллион ақш долларына жетті. Әлемдік валюта қорының болжамы бойынша Қытай 17-ші жылы сатып алу қабілеттігінің сәйкес деңгейіне орай әлемде 1-ші орынға шығуы әбден мүмкін деп отыр. Қытай коммунистік партиясының 18-ші съезінде 12-ші 5 жылдық жоспар алға қойылып, міне онда мынандай міндеттер алға қойылып отыр. 20-ші жылға қарай жан басына шаққандағы ішкі жалпы өнім өндіру көлемін екі есеге ұлғайту, жұмыспен қамту, білім беру, денсаулық сақтау деңгейін көтеру, әлеуметтік сақтандыруды өсіру арқылы Біріккен Ұлттар Ұйымының адамзат әлеуетінің даму индексі көрсеткіштеріне сәйкес Қытай қазіргі 81-ші орыннан әлемнің жетекші 50 елінің қатарына қосылуға мүмкіндік береді деп жоспарланып отыр. Қытай әлемдегі ақштан кейін 2-ші орында тұрған ең ірі сауда державасына айналып отыр. 12-ші жылы тауар экспорты мен импорты көлемі бойынша да 1-ші орынға шықты. 124 елдің тауар алмасатын серіктесі ретінде Қытай көрініп отыр. Бүкіл әлемді рынокты осы Қытай тауарларының басып қалғандығы, Қытай тауарларының қамтамасыз етіп отырғандығын әлемдік қауымдастық өздеріңізді білесіздер. Куәміз оны әлемдегі ең бай адамдар саны жағынан да қазір Қытайда 3 миллионнан астам бай адамдар бар. Міне Қытай Халық Республикасы қазіргі күнде ақшты басып озып, осы бай адамдардың саны жағынан алдыңғы орынға шықты. Мінекей бүгінгі біздің лекциямызда айтайын дегеніміз осы Қытайдың модернизациясының үлгісі болып табылатын бұл қытайлық социализм. Яғни Қытай өзінің социалистік идеясынан еш уақытта да бас тартқан емес, социалистік идеяны жаңа заманға лайықты, яғни нарықтық экономикаменен үйлестіре отырып, жаңа Қытайды құру мақсатын көздеп отыр. Міне ол жолда үлкен табыстарға қол жеткізіп отырғанына куә болып отырмыз. Міне Қытай Ден Сяопиннің үш қадамдық стратегиясына сәйкес 2020 жылға қарай орташа ауқатты қоғамды құрып, 21-ші ғасырдың ортасына қарай орташа дамыған елдердің қатарына жетуді мінекей жоспарлағанын жаңа айтып өттік. Мінекей бұл Қытай ұлтын армандаған мақсатына ұлы жаңару дәуіріне жеткізу болып табылады. Міне соныменен қытайлық социалистік модернизацияның мәнін ашсақ, социализм мен коммунизм туралы қиял
бұл Қытай үшін, Қытай компартиясын сырттан енгізілген, бір сырттан таңылған идея емес, ол Қытайдың көне замандардан келе жатқан ой арманы, Қытай ойшылдарының көне заманнан Қытайды жаңарту, Қытайды жаңа үлгідегі үйлесімді қоғамға жеткізу жолындағы идеяларынан туындаған, соны іске асыру жолындағы жанкешерлік еңбектерінің арқасында Қытай халқының Қытай осындай заманға бет бұрып отырғандығын куәсі болып отырмыз. Міне бұл Қытай социализмінің, қытайлық социализм бұл Қытай модернизациясының моделі деп санауға негіз болып отыр. Алдабек Нұржамал Абдразаққызы, тарих ғылымының докторы, профессор. Сұрақтарыңыз болса? Қытай модернизациясындағы білім және ғылым мәселелері және оны орны қандай деп санайсыз? Өзекті сұрақ, Қытай модернизациялық осы әрекеттерді іске асыру басында оның алғашқы кезеңдеріндегі жетістіктерін айтпағанның өзінде, мына соңғы кезеңдердегі Қытай модернизациясының жетістіктеріне тоқталатын болсақ, Қытай ғылым менен білім саласында орасан үлкен жетістіктерге жеткендігін біз куә болып отырмыз. Қытай бұл сонау Мао Цзэдунның заманында ядролық держава ретінде дамыды. Бұл Қытай ғылымының, ғылым менен техникасының даму көрсеткішінің бір белгісі ретінде. Ядролық державалардың қатарына сол 60-шы мінекей ортасында Қытай өзінің көрсеткен болатын. Одан кейінгі ғылым менен білім саласындағы жетістіктер қазіргі мына жаңа дәуірдегі Қытай модернизациясының үшінші кезеңіндегі қол жеткізген табыстарына әлем куә болып отыр. Ол космос игеру саласында. Қытай космостық держава. Космосқа адам ұшыру, космосты игеру, космосты адамзат игілігіне пайдалану мәселелері жөніндегі де Қытайдың жетістіктері әлем куә болып отырған білесіздер. Білім мен ғылым саласындағы жетістіктері ол техника саласындағы, химия, фармацевтика, медицина саласындағы, сонымен қатар спорт саласындағы, олимпиаданы өткізу, одағы жеңістер, дүниежүзілік олимпиада, Лондон олимпиада, Сочи олимпиадасындағы, Қытайдың өзінде өткен Пекин олимпиадасындағы Қытай халқының қол жеткізген үлкен табыстары, міне бұл Қытайдың қазіргі заманғы жетістіктерінің куәсі болып отыр. Шетелдерге білім алу, жастарды шетелге білім алуға жіберу сияқты білім саласындағы өзгерістер, Қытайдағы үлкен жоғарғы оқу орындарының алдын қатарлы рейтингтерге көтерілуі, әлемдік үлкен ғылым ордалары ретінде көрінуі де мұны Қытай модернизациясының үлкен бір мысалдары деп атап өтуге болады. Жалпы Қытай халқының менталитеті де өзгерді. Киім киісі, тұрмыс жағдайы, тұрмыста ғылыми техникалық жаңалықтарды пайдалану, қолдану, өздерінің жаңағы сөйлеу мәнері, саясатта да, өмірде, қарапайым өмірде де, тұрмыста да барлық жағынан Қытай өзгергендігін біз куәсі болып отырмыз. Жалпы модернизациялы өдірісті жүргізуде қиындықтар бар ма? Жалпы Қытай қоғамы осы жаңа өзгерістерді толтай қалдай ма? Өте орынды сұрақ. Бұл Қытай модернизациясын жүргізуде әрине жаңағы айтып өткен керемет жетістіктермен қатар қиындықтардың да көп кездескендігін атап өтуіміз керек. Себебі кез келген үрдіс ол кедергісіз, оған қарсылықсыз болмайды. Бұл қоғамдағы, адамзат қоғамына тән нәрсе. Сондықтан да Қытайдағы қытайлық социализм деген сөз, яғни социалистік қоғам менен жаңа нарықтық қоғамның үйлестірілуі арқылы жүргізіліп отырғандықтан, әрине қоғамда оған қарсылық туындайды. Себебі социалистік жаңа модернизацияның нәтижесінде, социалистік қоғам менен жаңа нарықтық қоғамның үйлестіруінің нәтижесінде пайда болған үлкен жетістіктер, экономикадағы жетістіктер ол үлкен кедергілер дүниеге алып келді. Бұл ресурстарға деген, энергия ресурстарына деген тапшылық. Қытай экономикасы қарыштап дамыған сайын оған ресурстар, энергия ресурстар қажет. Міне осы тапшылықты, қиыншылықты кездестіріп отыр. Екінші, халық санының өте көп екендігін білесіздер. Міне халық саны жағынан Қытай әлемде бірінші орында тұр, және арзан жұмыс күшіне ие тұңғыш мемлекет, бірақ жыл өткен сайын халықтың әл-ауқаты көтерілген сайын, халықтың жаңағы тұрмыс жағдайы көтерілген сайын арасында қайшылық, заманға лайықты қайшылықтар пайда болуда. Қартайған адамдардың саны артып бара жатыр. Сонымен қатар ауыл шаруашылығындағы жұмыс істеп жүрген шаруалардың қалаға қоныс аударуы, урбанизация үрдісі, міне осыған байланысты ауыл шаруашылығындағы жұмыс күшінің біртіндеп азайып бара жатыруы, ал қаладағы халық санының еріксіз шектен тыс көбеюі, бұл бәсекелестік
жағдайға тұрғызу, бәсекелестік жағдай өз кезегінде жұмыссыздықты туғызат. Міне осында жұмыссыздық мәселесі, сонымен қатар коррупция мәселесі, нарықтық экономика әрине бұл коррупцияда дүниеге алып келеді. Міне осында кедергілер Қытай қоғамында кездесіп отырғандығын жоққа шығармаймыз. Ал осы қиыншылықтармен байланысты Қытай болашақта қытайлық социализм идеясынан бас тартуы мүмкін бе? Сол туралы не айта аласыз? Қытай әзірше еш уақытта да қытайлық даму жолынан бас тарта алмайды. Қытайлық ерекшелігі бар социализм Қытай халқын қазір көріп отырсыздар, әлемдегі алдын қатарлы дамыған елдердің қатарына жеткізіп отыр. Халықтың әл-ауқаты көтеріліп отыр. Жан басына шаққандағы жалпы өнім жыл сайын жоғарылап отыр. Әлемнің дамыған елдері ең дамыған деген Америка Құрама Штаттарының өкшесін басып екінші орынға көтеріліп отыр даму деңгейі жағынан. Міне жаңағыдай кездесетін қоғамдағы қайшылықтарға қарамастан Қытай қоғамы қарыштап отырған заманда Қытай өз жолынан бас тартады деу әлі ерте. Жалпы осы модернизацияны сараптаушы қоғамдағы саяси қайраткерлер, ғылыми ортадағы ғалымдар жалпы бұл теорияға байланысты айтады. Пікірлер бар ондай. Қытай болашақта социалистік даму жолынан бас тартып, бір жолата нарықтық экономикаға негізделген индустриалдық мемлекетке айналуы мүмкін деген. Батыстық демократия үлгісі Қытайға келмейді. Сондықтан Қытай өзіндік даму жолын таңдаған ел. Сондықтан да өзіндік даму жолын таңдай отырып, Қытай мінекей әлемдегі осындай үлкен жетістіктерге қол жеткізіп отыр. Сондықтан да Қытай жақын арада өз осындай даму жолынан бет бұрып басқа жаққа бұрылады деу әлі ертерек. Соныменен бүгінгі лекциямызды қорытындылайтын болсақ, мінекей қытайлық социализм үлгісі бұл әлемдегі үлкен дамыған Қытай мемлекетінің жетістіктері біздің Қазақстан үшін де үлкен үлгі боларлық үрдіс екендігін есте сақтауымыз керек. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың ұсынып отырған халыққа 20-30-20-50 кеше ғана бүкіл халыққа жолдаған нұрлы жол жоспары бойынша Қазақстан әлемдегі дамыған елдердің алдын қатарына қосылуға талпынып отыр. Сондықтан да осындай Қытай сияқты көршіміздің жетістіктері үлгі болары сөзсіз. Сондықтан да біз оны жете зерттеп, егеріп, оны санамызда сақтауымыз керек. Рахмет сіздерге.